Өткен сенбіде Петропавлда жауын шашының бір айлық мөлшері түсті. Салдарынан Пермин көшесіндегі 17 үй қызыл судың астында қалды. Жапа шеккен тұрғындар тазартқыш, су тартқыш және су өткізгіш ғимараттары кәсіпорнының қызметкерлері дер кезінде көмекке келмеді деп шағымдануда. Істің ақ қарасын арна тілшілері анықтамақ болды. Пермин көшесінің тұрғындары шілденің 19-ы түнде судың қатты ағысын естіп, шырт ұйқыдан оянғандарын айтады. Үйлердің іші қас қағым сәтте қызыл суға лық толған. Жапа шегушілер іле шала жиһаздарын жоғары көтеріп, киім кешек пен құжаттарын ғана шығарып үлгеріпті. Елена Шымакова ешкім көмекке келмеді деп отыр. Ақыры екі күннен соң судың беті өздігінен қайтқан. Бұл жағдай жыл сайын қайталанып тұрады. Осыған қандай да бір шара қолдануға болады ғой. Проблеманы қашанғы өзімі шешіп жүре бермекпіз. Жыл сайын үйдің ішінде жөндеу жұмыстарын жүргіземіз. Жақындағана баспананың ішін сырлап әктедім. Енді көріп тұрғандарыңызда еңбегімнің барлығы зая кетті. Ал Пермин көшесіндегі 149 үйдің маңайында жағдай еш өзгерсіз қалуда. Екі күн бойы баспана иелері етікпен жүруге мәжбүр. Аркадий Светлаковтың бақшасында барлық көкөністер суда қалған. Тұрғын жайы да бір жаққа қисайып, қылаудың аз ақалдында тұр. Жертөледе үнемі борсыған су тұрады. Таңертең ұйқыдан терлеп оянамын, яғни денсаулығым нашарлауда. Мұндай жағдайда өмір сүру мүмкін емес. Барлығы селден 17 баспана иесі жапа шеккен. Тұрғындар тазартқыш, су тартқыш және су өткізгіш ғимараттары кәсіпорнының мамандары өз қызметтерін тиісті деңгейде атқармайды деп отыр. Алайда екінші тарап суды сыртқа ағызу жұмыстарын дер кезінде жүргіздік деп ақталуда. Сол түні біздің мекеменің сорғыш станциясына петропавлдықтардан 130 өтініш түсті. Біз жауын шашының салдарын жою үшін оларға 3 бірлік техника мен 5 мотопомба жібердік. Алда мұндай жағдайлар қайталанбас үшін қолымыздан келгенді жасап жатырмыз. Метеорологтар мәліметінше айлық жауын шашының нормасы 61 миллиметр болса, сенбілік түні оның 46 миллиметрі түсіпті. Берік Қасен, Арман Баянды, Жұлдыз Бегер Мұқанов, муниципалдық телеарна.